Жезқазған қаласында ағаш егу науқаны басталды. Бүгін таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясы аясында еріктілер Наурыз саябағында 100 тал екті. Қала әкімдігінің ұйымдастыруымен көшет егу науқанына облыстық жастар ресурстық орталығының жастары қатысты. Мақсат жергілікті тұрғындарды қаланы таза ұстауға жастарды еңбекке ынталандыру. Филиал жетекшісі Дарын Төлеубай экологиялық шара қаланың тыныс-тіршілігі үшін аса маңызды екенін айтып, тұрғындарды акцияға атсалысуға шақырды. Атап өту керек, 27 сәуір күні қала бойынша тағы 9000-дай түп ағаш егілмек. Жезқазған қаласы әкімдігінің ұйымдастыруымен және жастар ресурстық орталығының қатысуымен бүгін республикалық таза Қазақстан акциясы аясында жасыл аймақ экологиялық акциясы өтіп жатыр. Бүгін енді осы акцияға және де мектеп оқушылары қатысты. Акция барысында біз Наурыз саябағында 100 тал, 100 түп ағаш ектік.